Бармысызар, сауаттадан сан соқпайды. Ақпарат ағымы тоқтаусыз алмасып жатқан уақытта барлығын білген абзал. Алдағы 5 минут сіздерге керек-терек айтамыз. Несені төлеу мерзімін қандай кезде кейінге шегеруге болады? Кредиттік каникул кімдерге беріледі? Оны рәсімдеу үшін не істеу керек? Бүгін осы мәселе туралы айтамыз. Қазіргі уақытта банктен немесе микроқаржылық ұйымдардан несие алғандар көп. Олардың кейбірі белгілі бір жағдайларға байланысты кредитті уақытылы төлей алмай қалып жатады. Мамандар жұмыстан шығып қалған немесе денсаулығы күрт нашарлап еңбек етуге уақытша жарамсыз болып қалған жандар мұны қаржы ұйымдарына ескерту керек дейді. Оларға өтініш жазып, дәлел болатын құжаттарды өткізуге болады. Міне сол кезде сізге несие берген қаржы ұйымы несие каникулын беріп қалуы мүмкін. Алайда шешім қабылдау қаржы ұйымының құзырында. Оларды ешкім міндеттей алмайды. Егер банк несие алған адамның жағдайын түсініп, жеңілдік жасауды ұйғарса, несие каникулын бір айдан үш айға дейін бере алады. Мамандар микроқаржы ұйымдарынан да тап осындай жеңілдік сұрауға болатынын айтады. Микроқаржылық ұйымдар қарыз алушыға төлемдерді кейінге қалдыруға рұқсат беретін болса, ол кезде тек қана негізгі төлемдер емес, сонымен қатар пайыз да бірге есептелінеді. Жаңадан график жасалынып, ол кезде төлемдердің мерзімін ұзартып беру мүмкін, не болмаса ай сайынғы төлейтін соманы ұлғайту арқылы өндіріп алады. Несие каникулын алуға мәжбүр болған адам міндетті түрде банк бөлімшесіне барып өтініш жазуы керек. Одан бөлек еңбек шартын, жұмыссыз екеніңізді растайтын анықтаманы өткізу керек. Егер денсаулығы күрт нашарлап кеткен жандар болса, медициналық ұйымнан анықтама алып өткізуі қажет. Қаржы ұйымдары осы өтінішті қарап, нақты шешім қабылдайды. Банк қызметкерлері белгілі бір себептерге байланысты өтінішті мақұлдамай қоюы да мүмкін. Ондай кезде несиені бұрын бекітілген кесте бойынша төлеуге тура келеді. Кредит төлеуден жалтарудың салдары ауыр болар анық. Мамандар біріншіден несие тарихы бұзылып, ол ақпарат басқа қаржы ұйымдарына жіберілетін айтады. Егер кредитті кепілзат қою арқылы рәсімдеген болса, онда сол мүлкіңізден әпсәтте айырылып қалуыңыз мүмкін. Үшінші, кредит төлеме жүрген адамдар шетелге шыға алмайды. Төлем карталарының барлығы бұғатталады. Міне осындай келеңсіздіктерге тап болмау үшін банк қызметкерлеріне уақытылы жүгініп, мән-жайды түсіндіріп көру керек. Борышкер баспанасын кепілге қойып, ипотека рәсімдеген болатын болса, және несие келісімі шартында несие уақытылы төленбеген жағдайда кепілдегі мүліктің тартып алынатыны көрсетілген болатын болса, онда банктің баспананы тартып алуға құқығы бар, және ол сот үкімінсіз шешіледі. Әрі қарай кредитор баспананың шаршы метрі бойынша бағасын белгілеп, аукционға сатуға қояды. Пәтерде бұрынғы меншік иесі немесе өзге адамдар тұрып жатқан болатын болса, онда банк оларды шығару туралы талап арызбен сотқа жүгінеді. Егер қаржы ұйымдары несие каникулын беруден бас тартып жатса, онда заңгерлердің көмегіне жүгінуге болады. Одан бөлек қазір банк омбудсмендері де бар. Олар тұтынушылардың құқығын қорғаумен айналысады. Бұдан басқа қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне жүгініп көруге болады. Қиын жағдайда қалғаныңызды түсіндіріп, ұйымнан көмек сұрауға кез келген адамның құқығы бар. Банктер несие төлеуді кешіктірген адамның өтінішін жеке тәртіппен қарайды. Біріне несие каникулын береді, енді біріне мүлдем басқа ұсыныс жасауы мүмкін. Нақтырақ айтқанда, несиенің негізгі сомасы бойынша уақытша демалыс беріп қалады. Ондайда қарыз алған адам тек пайыздарын төлейді. Бұл айтарлықтай аз сома. Кейбір жағдайда банк несие төлеу мерзімін ұзартуды ұсынуы мүмкін. Ол кезде ай сайынғы төлем азайып, несие кестесі жаңадан жасалады. Қазақстандық заңнамада ипотекалық демалыс деген қарастырылмаған, дегенмен де қарыз алушы қандай да бір жағдайда несиесін төлей алмай жатқан жағдайда несиенің шарттарын қайта қарастыру туралы өтінішпен банкке хабарласуға құқылы. Қарыз алушы 30 күннің ішінде қаржылық жағдайының нашарлағандығы туралы және жақын арада несиені төлей алмайтындығы туралы банкке хабарлама беру керек, бірақ қарыз алушының міндетті түрде өтінішін 15 күннің ішінде қарастырып, оны жауап береді, не болмаса бас тартқан жағдайда бас тарту себебін көрсету арқылы қарыз алушының өтінішіне жауап беруге міндетті. Кредит төлеу мерзімін кейінге шегере алатын белгілі бір топтағы адамдар бар. Әуелгісі несие рәсімдеген адам әскери борышын өтеуге кетсе, кредит төлеуді уақытша тоқтатады. Бірақ әскерден оралған соң жалғастыруға міндетті. Одан бөлек төтенше жағдайға тап болған табиғи апат салдарынан табысынан айырылған азаматтарға қаржы ұйымдары белгілі бір уақытқа жеңілдік жасайды. Бүгінге осы, өз құқығын қорғай алатын қаржылық сауатты адамдар ғана қапы қалмайды. Мұны білген абзал, ертең тағы жүздесеміз. Аман болыңыздар.